Мойынның ортаңғы топ бұлшықеттері екінші бөлім. Бүгінгі өтетін бұлшықет біз тіл асты бұлшықеті, яғни мускулус стелоидус деп аталынады. Басталады процессус стелоидус ос темпоралистен, яғни самай сүйегінің біз тәрізді өсінісінен басталынатын болады. Және төмен алға бағытталып мускулус дигастрикус сіңіршесін екі рет орап өтіп, тіл асты сүйегінің денесіне және үлкен мүйізіне барып бекиді. Қызметі жиырылғанда тіл асты сүйегін артқа және жоғары тарту. Келесі бұлшықет жақ тіл асты бұлшықеті деп аталынады, яғни мускулус мелохеидус деп аталынады. Ол видеода көріп тұрғандарыңыздай жалпақ және үшбұрыш. Басталады төменгі жақтың жақ тіл астылық сызықшасынан, жоғарыдан төмен, алдыдан артқа қарай бағытталады. Жақ тіл асты бұлшықетінің екі жақтық бұлшықет талшықтары бірігіп, жақ тіл асты сіңірлік тігісін құрайды, ал артқы талшықтары тіл асты сүйегіне барып бекитін болады. Қызметі жиырылғанда тіл асты сүйегін жоғары тарту.